Хоккейден элиталық дивизиондағы әлем чемпионатының Б-тобындағы ойындары өтіп жатқан Острава аумағы жағынан Чехияның үшінші қаласы. Бұрын өндірістік кәсіпорындардың орталығы болған шахар бүгінде мәдени және туристік қырынан дамып келеді. Ал мұндағы жаһан біріншілігінің 5-ші жарыс күнінде мәресіне жетті. Қазақстан ұлттық құрамасының чемпионаттың топтық кезеңіндегі 3-ші қарсыласы Латвия командасы болды. Екі құрама өткен жылы Ригада өткен әлем чемпионатында да бір топта ойнап өзара кездескен. Ол кезде жарыс иелері қақпамызға жауапсыз жетті. Шайба соғып, сенімді жеңіске қол жеткізген болатын. Былтырғы ойында латвиялық хоккейшілер алғашқы кезеңде қақпамызға екі шайба соқса, биылғы бетпе-бет кездесуде командалар матчтың бірінші үзілісіне 0-0 есебімен аттанды. Алғашқы 20 минуттықта Қазақстан құрамасының есепті ашатын жақсы мүмкіндіктер болған. Өйткені командамыз 3 мәрте сан басымдығында ойнады. Алайда өкінішке қарай жерлестеріміз Латвия құрамасы қақпасының кілтін таба алмады. Артық құрамда ойнаған кезде берілген мүмкіндікті жүзеге асыру керек. Сан басымдығындағы ойынды жақсарту үшін жұмыс істейміз. Былтырғы әлем чемпионатында артық құрамдағы ойында қолданған тәсілдеріміз биыл әзірше жүзеге аспай жатыр. Жұмыс істеп, себебін табуға тырысамыз. Не знаем, в чем дело. Сейчас будем смотреть, думать, разбираться. Ал екінші 20 минуттықта Латвия Андрей Шутов қорғаған қақпаны екі рет дәл көздеді және осы екі шайба былтырғы әлем чемпионатының қола жүлдегерлеріне жеңіске жету үшін жеткілікті болды. Ойынның қорытынды бөлігінде отандастарымыз бірнеше өткір шабуыл ұйымдастырған. Команда үздіктерінің бірі Никита Михайлис қақпашымен бетпе-бет шыққан. Алайда барлық шабуыл нәтижесіз қалды. 0-2 әлем чемпионатындағы екінші жеңіліс. Я қиын ойын. Екінші кезеңде шайба соғатын көп мүмкіндігіміз болды. Бірінші периодта 3 рет артық құрамда ойнадық. Өз мүмкіндіктерімізді жүзеге асыра алмадық. 3-4 рет 2-ге 1 шабуыл ұйымдастырдық. Қақпашымен бетпе-бетте шықтық. Бірақ бүгін сәттілік Латвия жақта болды. Ұлттық құрамамыздың чемпионаттағы келесі қарсыласы осы біріншілікте әзірге бірде-бір рет жеңіліс таппаған Швеция құрамасы. Кәрі құрлық өкілдері Б тобында көш бастап тұр. Ал ғалымнан бетелеп бастаған Қазақстан құрамасы 5 жарыс күнінің қорытындысында турнирлік кестеде 6-шы орында келеді. Әсем Таңатар, Біржан Құлжабай, арнайы спорт ревью бағдарламасы үшін Астравадан. Ақтауда өтіп жатқан самбодан 3 жас мөлшері бойынша Азия чемпионатында кадеттер мен жастар арасында барлық белдесулер аяқталды. Жалпы командалық есепте қазақ елінің қыз-жігіттері бірінші орынға ие болды. Әсіресе біздің жетіншек балуандар жақсы дайындықпен келгендерін байқатты. 49 кг салмақтың финалында Өзбекстанды қарсыласын ұтқан Бекжан Тұрсынбек Азия чемпионы атанды. Барлық қарсыластар өте жақсы дайындалып келген. Бірақ өзім есемін бермедім. Қазақ жеңіп өткеннен кейін намысты қолға, қамыстан қолдан бермедім. Финалда бүзек балуанмен шықтым. Бүзек балуан өте жақсы дайындалып келген. Жұмыс жасайтын қолын басып, аяққа қарай күрестім. Мен сол маған ыңғайлы болды. Сол секілді жастар арасында 59 келі салмақта шешуші кездесуде жерлесіміз Зарина Мұрадасыл финалда қырғыз қызын айқын басымдықпен ұтып, жиналған қауым ризашылығына бөленді. Ол кадеттер арасында бұған дейін әлем чемпионы атанған еді. Енді сол жетістігін биыл Кипрда өтетін жастар арасындағы дүниежүзілік додада қайталамақ ниетте. Мен көп күттім осы жеңісті. Өте жақсы өтті. Мен қуаныштымын осы жеңісіме. Қырғыз қызы мықты екен финалда. Жақсы, күші өте көп. Әйтеуір 4 бал ақтырып соңында ауыр туа тісіме оттым. Сонымен қатар аса ауыр салмақта белдескен Ақбота Қыдырәлі де өз шеберлігін паш етіп, шешушісінде өзбекстандық қарсыласын жеңіп алтыннан алқа тағынды. Финалдық кездесу өзбек қарсыласымен қиында болды. Өте күші көп десек те болады. Өз жерімізде өтіп қана екен. Осы елімізде әнұранын жұртқатқым келді. Сонымен қатар өз салмақтарында Әбіш Бердалы, Ғолама Хамза, Дарина Тастаева мен Күлсезім Тұрлыбектер Азия чемпиондары атанды. Енді Ақтау бозгілемінде ардагерлер өзара мықтыларды анықтайтын болады. Семейде дәстүрлі садақ атудан ерлер мен әйелдер арасындағы Қазақстан кубогы өтті. Мергендер бәсекесіне еліміздің барлық аймағынан жиналған 300-ден асам спортшы қатысты. Ішкі біріншілік алда келе жатқан 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына дайындық есебінде ұйымдастырылды. Қатысушылар бута, қалқан, жамбы және командалық жарыс түрінде жүлделерді сарапқа салды. Бұл жерде көшпенділер ойынының ер категориясы бойынша соңғы 6-шы лицензиясы ойнатылып жатыр. Яғни 3 спортшы, оның ішінде Сесі Гүзел Әли, Қанат Қасымхан, Қанат Абылайхан сол бір орынға шеуі таласып жатыр. Яғни бүгінгі
Қазақстан кубогында осы үш спортшының біреуі кім үздік болады, сол жолдама алады қатысуға. Жарысқа қатысушылардың жас санатына шектеу қойылған жоқ. Ең бастысы құралайды көзге атқан мерген болсаңыз жеткілікті. Биылғы ел кубогында жүлде еншілеген спортшылардың бірі Ахмет Мұғалов. Ол қалған нысанасында үздік үштікті түйіндеді. Атадан балаға мирас болған дәстүрлі спортпен Ахмет Мұғаловтың отбасы түгел айналысады. Сонымен қатар тәжірибелі мерген қазір ұлттық құрама сапында жастарға бар білгенімен бөлісіп жүр. Ұрпақ үшін өте маңызды бұл. Себебі біз алғаш осы қолымызға алған кезде ешқандай спорт түрде болған жоқ бұл. 5-6 адам бастадық. Соны бүгінгі күнге міне 5000-дай садақ бар бүкіл Қазақстан бойынша. Ертеңгі ұрпаққа жалғастырамыз деген ойдамыз. Жарыс қорытындысында жалпы есеп бойынша бірінші орында Астана қаласы еншілесе, екінші орын Қарағанды облысына бұйырды. Ал Батыс Қазақстан облысының мергендері оланы қанағат қылды. Фархат Ханалы, Спорт Превью. Қазақстан құрамасы велотректен Париж олимпиадасының жолдамасын жеңіп алды. Аталған лицензия спортшыға емес ұлттық федерацияға берілді. Қазақстан атынан баратын спортшы кейрин және спринт бағдарламасында бақ сынай алады. Париж олимпиадасы 26 шілде мен 11 тамыз аралығында өтеді. Классикалық шахматтан оқушылар арасында Перу астанасы Лимада 2024 жылғы әлем чемпионаты өтті. Астаналық Аяру Алтынбек 13 жасқа дейінгі оқушылар арасында алтын медальді жеңіп алды. Оқушылар арасында классикалық шахматтан 2024 жылғы әлем біріншілігі швейцариялық жүйе бойынша 7-ден 17 жасқа дейінгілер арасындағы жасөспірімдер арасында өткізілді. Жарысқа 26 елден 1174 жас шахматшы қатысты. Таиландтың Чонбури қаласында өтіп жатқан индор хоккейден Азия кубогының 3-ші ойынында Қазақстан әйелдер құрамасы Аман командасын 8-0 есебімен сенімді ұтты. Біздің ойыншылар сапынан Виктория Лабанова хет-трик жасады. Бұған дейін біздің команда Вьетнам мен Малайзиядан басым түскен еді. В столице стартовал чемпионат Республики Казахстан по эстетической групповой гимнастике. В соревнованиях приняли участие 32 коллектива из 8 регионов страны. Турнир прошел по длинной групповой программе в 5 возрастных категориях. Во-первых, это самое престижное соревнование в Казахстане. Чемпионат Республики Казахстан – это большое достижение детей, которые приехали сюда. То есть это значит, что, во-первых, эти дети были выбраны из своих городов как лучшие дети. А участие здесь дает многое. То есть призовые места, конечно же, дают выполнение разрядом детям, развитие популярности у себя в городе, также формирование сборных своих городов, а также способствует формированию и штатных национальных сборных, что касательно юниоров и сеньоров. В первой половине соревновательного дня выступали дети из разных уголков нашей страны. Мы трудились очень сильно, занимались очень долго, 3 часа занимаемся. И так больше не все. Следом прошла церемония открытия соревнований. После нее уже свои предварительные выступления продемонстрировали сеньоры и юниоры. Долго и упорно готовились. Каждый день по 2 или по несколько тренировок, несколько часов, по 3-4 часа. Эти соревнования очень важны для нас, потому что мы готовимся к чемпионату Азии. Будем усердно готовиться к нему, тренироваться каждый день и покажем наиболее лучший результат на этих соревнованиях. По итогам предварительных соревнований две команды из каждой возрастной категории окажутся в финале, где будут разыграны 8 комплектов медалей. У победителей элитного чемпионата страны будет возможность оказаться в расположении сборной команды. Тамирис Аскарова, Айдын Мырзабек, Спорт Ревью.